Сәлеметсіз ме, құрметті әріптестер. Менің көптігіндағы бар тапсырмалар туралы вебинарым жалғасы, яғни практикалық бөлімі multiple choice tasks examples. Ағылшын тіліндегі мысалдарды қарастырамыз. Жалпы көптігіндағы бар тапсырмалар туралы олардың ерекшеліктері және оны құрастыру барысында неге назар аудару керектігі жайында менің каналымда тағы бір вебинар бар, қарап таныстарыңыздар болады. Ал бұл жерде біз тек қана практикалық мысалдарды қарастырамыз, әріптестер. Мысалға, Rise That Fights Global Warming мәтіннің ішінде сөйлемнің астына сыз қойым, себебі ол бізге сұраққа жауап беруге көмектеседі. Жалпы мәтінді өздеріңіз паузаға қойып оқып тиімді болады, өйткені арғы сұраққа жауап беру кезінде қалай неге назар аудару керек екенін ұғынып отырасыз. Ал енді сұрақ қандай? What is the negative effect of rice? What is the negative effect of rice? Және жауаптар. It is a regular part of more than half of the world population's diet. Rice paddies emit more methane than coal mining industry. Its plantations produce 17% of the world's total methane emissions. Rice has genetically modified sort Pseudocyba2, which is harmful for health. So in this question, keywords are rice and negative effect. Яғни сұрақта біз кілтті сөздерге мән беру керекпіз. Сұрақтағы кілтті сөзге. Ол rice, яғни бізден күріш жайында, және оның negative effect, оның негативті әсер жайында сұрамақ. Ал мәтіннің мына бөлігіне назар аударайық, бір абзацын ғана алдым мен сіздерге, өйткені осы сұрақтың жауабы осы абзацта бар. Басынан бастасақ, more than half the global population relies on rice as a regular part of their diet. Regular part of their diet. But rice paddies have a downside for the planet too. They produce as much as 70% of the world's total methane emissions. Кілтті сөйлем осы. Ал енді жауаптарға назар аударайық, тағы да. Жауаптардың барлығын енді жеке-жеке талдаймыз. Жалпы сіздерге бет-бе-бет көрсем, әне сұрақ едім, осы A, B, C, D 4 жауаптың қайсысын дұрыс деп ойлайсыздар деп. Өздеріңіз үшін түсініп алыңыздар және бір жауапты таңдаңыздар. Интуицияңызға жүгінесіз бе, жоқ әлде мағыналық жағына қарайсыз ба? Жақсылап оқып бір жауапты таңдап алыңыздар. Соны арғай кетейік, өзіңізге белгілеп алыңыз. Ал енді answer A. Answer A gives us true, but completely opposite information from what we're looking for. The first sentence tells us. Мәтіндегі бірінші сөйлем былай болады. More than half the global population relies on rice as a regular part of their diet. But it is a positive effect, and we are looking for the negative one. So this answer is false. Мені бұл жауап дұрыс жауапқа жатпайды. Дегенмен де жауап көріп тұрсыздар. Мәтінмен тікелей байланысты. Бұрыс жауап болса да, ол аспаннан алынған шу, мәтінмен тікелей байланысты болып тұр. Бірақ мәтіннен жай ғана көшіріп алынбаған. More than half the global population relies on rice as a regular part of their diet. More than half the global population relies on rice as a regular part of their diet. Деген сөйлем, бірақ оның парафрейзинг қаларыңыздар қалай жасалынған? A жауабы. It is a regular part of more than half of the world's population's diet. Яғни күріш туралы айтып тұр, бірақ мына сөйлемдегідей more than half of the global population relies on деп тікелей көшіріп алмаған. It is a regular part of more than half of the world's population's diet.
Парафрейзинг болған, сөйлемнің құрылымын кішкене өзгерткен. Ал B жауабына қарайық. Answer B also gives us true information, but it is not what we're asked about. Look at the third sentence, which contains information that answer B uses. Жалпы B жауабы қандай еді? Міне, rice paddies emit more methane than coal mining industry. Ал енді түсініктемесіне керек. That is even more than, мәтінде мынандай сөйлем бар. That is even more than coal mining emissions, which make 10% of total. Paraphrasing өте жақсы жасалынған. This sentence is used only to highlight the negative effect, not to state it. Көріп тұрсыз ба? Бұл сөйлем өте бізге қажет жауапқа жақын сөйлем. Бірақ ол жаңағы негативный әсерді жай ғана күшейтіп тұрған сөйлем. That is even more coal than coal mining emissions. Это даже больше, чем тебе, which make 10% of total. Ал бізге не керек? Сұрақ. What is the negative effect of rice? Сондықтан бұл жерде мынау rice paddies emit more methane than coal mining industry деген ол жауабы дұрыс емес. Ол negative effect statement тұжырымдамасына жатпайды. So, ары қарай кетсек, C жауабы is correct деп тұр еді. The second sentence clearly states the negative effect. Мына жерге оралайын қайтып. C жауабы не дейді? Its plantations produce 70% of the world's total methane emissions. Ал бұл сөйлемге бізге қай сөйлем? Бұл сөйлемді қай сөйлемнен парафрейзинг жасалған деген сұрақ болатын болса, мінекей былай. Мәтінде мынандай сөйлем бар. But the rice paddies have a downside for the planet too. They produce as much as 70% of the world's total methane emissions. Downside, it is negative effect. Synonyms. As you see, it's very important to search keywords and their synonyms in the text. Біз жаңа сұрақты талқылаған кезімізде айттық. Keywords rice and negative effect. Ал мұнда, мен қараңыздар. Its plantations produce 70% of the world's total methane emissions. Міне осы дұрыс жауап. Және бұл дұрыс жауап мәтіннің ішінен көшіріп алған жоқ. Мәтіннің ішінде мынадай сөйлем бар. But rice paddies have a downside. Вот этот downside это и есть negative effect. For the planet too, they produce as much as 70% of the world's total methane emissions. Өте ұзақ сөйлеп, дегенмен де ол negative effectті көрсетіп тұр. Ал D жауабы не дейді? Rice has genetically modified sort Susiba 2, which is harmful for health. Susiba туралы мәтінде сөйлем бар. Ал ол неге дұрыс емес? Answer D is irrelevant, неподходящий вообще. It was not written anywhere that Susiba is harmful. Яғни Сюсибаның яғни несі? Сюсибаның harmful екен жайды мәлімет мәтінде жоқ. This answer uses some words from the text just to confuse you. Яғни мәтінде Сюсиба туралы мәлімет бар. Ол басқа жақтан алынған жоқ. Бірақ біз баланы шатастыру үшін қолданып тұр. Don't be caught by irrelevant answers. If you see that answer contains information that contradicts the text or was not stated at all, it is an irrelevant answer. Енді бұл мәтінде Сюсиба жайында не бар екен қарайық. Мінекей, астыңғы жағында Christopher Jansen, a plant biochemist at the Pacific Northwest National Laboratory, spent the past
10 years developing CUSIPA2, a genetically modified rice plant that emits almost no methane. Это его изобретение. В жерде rice has genetically modified sort CUSIPA2, which is harmful for health. Бұл жайында мәтінде айтылмаған. Демек, бұл бұрыс жауап. Мінекей көріп тұрсыздар, жауаптардың барлығы тікелей мәтінге байланысты, мәтіннен тыс алынған жауап жоқ. Дегенмен де бұрыс жауаптардың өзі мәтіннің ішінен жай ғана көшіріліп алынбаған. Бұрыс жауаптарда, яғни дистракторларда парафрейзинг бар, дұрыс жауапта да парафрейзинг бар, дұрыс жауапта да мәтіннің ішінен көшіріп алып қоя салмаған, сөйлемнің құрылымын өзгерткен, және мынау бұрыс жауаптарда әрине мағынасында да өзгерістер бар. Мінекей әріптестер, мынау multiple choice тесті құрастыру кезінде және оның жауаптарын талдау кезінде неге назар аудару керек екенін мен сіздерге осы слайдтардан көрсеттім деп ойлаймын. Ал енді келесі бір мәтінді паузаға қойып оқып аласыздар деп ойлаймын. Оқып аласыздар. Бұл мәтінге беріліп тұрған сұрақ мынадай. Skill team is an example of a company which. Skill team is an example of a company which. Яғни бізге skill team жайында мәлімет қажет. Мәтін мінекей. Мәтінге көз жүгірте отырып, сіз екі жерде skill team деген сөз бар екенін көресіз. Сол сөйлемдерді мұқият оқисыз, skill teamға байланысты беріп тұрған сөйлемдерді. Бұл қандай команда екендігін. Ал ары қарай жауаптарды қарастырасыз. Offers older workers increases in salary. Allows people to continue working for as long as they want. Allows the expertise of older workers to be put to use. Treats older and younger workers equally. Жауаптардың бәрін қарастырыңыз, мәтінді оқыдыңыз, жаңа паузаға қойып, қалай ойлайсыз, қай жауап дұрыс? Өзіңіз үшін бір жауапқа шешім қабылдаңыз. Жауаптарды бірнеше рет оқып шықсаңыздар да болады. Шешім қабылдадыңыз делік. Енді осы шешім қабылдауда сізге не көмектеседі? The synonym of expertise. Си жауабында тұр, бізде қараңыз. Allows the expertise of older workers to put to use. The synonym of expertise used in the text is intellectual capital. It is quite likely you won't know this, but you'll still be able to select the correct answer simply by eliminating the rest as clearly incorrect. Яғни бұл жерде сіз басқа offers older workers increase in salary деген сай емес екендігін, allows people to continue working for as long as they want сай емес екендігін, treats older and younger workers equally деген вообще irrelevant екендігін байқайсыз өзіңіз мәтінді мұқият оқысаңыз да мәтінді. Ал енді мына жердегі allows the expertise of older workers to be put to use мәтіннің ішінен іздесеңіз, ол қай жерде бар? Intellectual, жаңа айтты, бізге подсказка берді. Expertise деген сөз intellectual capitals деген сөзбен алмасып тұр. Яғни дұрыс жауап мәтінде тікелей expertise деген сөзді сіз қанша іздесеңіз де таппайсыз, бірақ мына соңғы сөйлемде the company offered services to IBM, thus allowing it to retain access to some of the intellectual capital, yani expertise, it would otherwise have lost. Міне осы жерде жауаптың жаңағы дұрыс нұсқасын осы сөйлемнен байқауға болады. Яғни skill team allows the expertise of older workers to be put to use. Осы жауаптың, яғни си жауаптың дұрыс екендігі. Күрделі, байқадыңыздар ма? Күрделі. Жалпы мәтіннің ішінде older workers туралы, salary туралы мәлімет бар, A жауаптағыдай. B жауаптағыдай, continue working деген мәлімет тоже бар.
енді мынау treats all the young people irrelevant екені байқалып тұр. Қалған екі жауап A мен B сізге дұрыс жауапқа жақын жауаптар. Адамды шатастыруы мүмкін. Сондықтан жауаптардың қарастырып жатқан кезімізде олардың синонимдеріне назар аударуымыз керек. Өйткені жауаптағы сөз, мысалы expertise, ол мәтіннің ішінде жоқ. Ол міндетті түрде бұл жерде синониммен беріледі. Өйткені жақсы құрастырылған multiple choice тест сұрақтарында жауаптар дұрыс жауап болсын, бұрыс жауап болсын, мәтіннен тікелей көшіріп алынбайды. Тағы да мынадай бір мәтін, өздеріңіз паузаға қойып оқып алыңыздар мәтінді, жақсылап оқып түсініп алыңыздар. Академик reading деп айтсам да болады, мына негізі оңай мәтіндер болып тұрған жоқ. Бірақ сапалы тапсырмаларды көрсеткім келді. Паузаға қойып оқып алыңыздар. Сұрақ қандай? Сұрақ мынадай. David Story's study found that. Мәтінге ораласыздар, мына David Story. Тұр, иә? Бірден көзге көрінеді. Sometimes they may start their own businesses. A study by David Story of Warwick University found that in Britain 70% of businesses started by people over 55 survived, compared with an overall national average of only 19%. David Story's study found that people demand more from their work as they get older. Кішкене сайт емес екен, байқап тұрған шығарсыздар, иә? Older people are good at running their own businesses. An increasing number of old people are self-employed. Few young people have their own businesses. Осындай жауаптар келген. Енді бұл жерде дұрыс жауапты талдап көрейік. As before, I carefully read the options and underline the word or phrase that highlight ideas I need to look for in the text. I then read the text in detail. Яғни мәтінді мұқият оқу керек адам, иә? This is one of those questions where it's easy to get caught out as there's information in the paragraph relating to several of the possible answers, especially about self-employment and owning a business. And self-employment туралы да мәлімет бар, owning a business туралы да мәлімет бар. Қараңыздар. If the job market grows more flexible, the old may find more jobs that suit them. Often they will be self-employed. Sometimes they may start their own businesses, but a study will not talk about whatever pattern of employment they choose in the coming years, the skills of these grey workers will have to be increasingly acknowledged and rewarded. I need to be sure that I focus only on what David Story's study found out, which is that in Britain. Яғни сіз нақты David Story'стің зерттеуі нені анықтағаны назар аударуыңыз керек. Жалпы мәліметке емес, осы David Story'стің зерттеуіне. 70% of businesses started by people over 55 survived, compared with an overall national average of only 19%. Бұл мәтінде бар еді. I reread the options one by one to see which is the best fit. Яғни жауаптарды бірінен соң бір оқисыз, қайсысы жақсы сәйкес келетінін анықтайсыз. It's option B. Яғни B жауап сай келеді. Ол жерде не делінеді? All the people are good at running their own businesses. Қараңыз. Парафрейзинг қалай керемет келтірген. Жауапта мәтінде мынадай сөйлем бар еді. 70% of businesses started by people over 55. Survive. 55-тен асқан адамдардың, 70%-ның бизнестары, 55 жастан асқан адамдардың бастаған бизнестары 70%-ы сақталып қалған. Жоққа кетпеген, құрдымға кетпеген, 55 жастан асқан адамдардың. Жауапта не делді? B жауапта all the people are good at running their own businesses. Керемет парафрейзинг.
егер сіз all the people тура осы сөйлемнің мәтінінен іздесеңіз, are good at running their own business, who is good at running their own businesses, табу қиын. Ал мына жауапта 70% of businesses started by people over 55 survived деп тұр. Вот, жауап қайда тұр. Керемет парафрейзинг, мағыналық парафрейзинг. Тікелей мәтіннен көшіріп алынбаған балаға немесе ересек адамға мына мәтіндегі сөйлемдерді терең түсінуге итермелеп тұр. Қайта оқып қажет болса түсініп алуға. There's some interpretation needed here, but this is the only option that matches the information in the sentence. Қарап тұрсаңыздар, интерпретация қажет деп тұр, бірақ бұл мынау ұсынылып тұрған 4 жауаптың жалғыз ғана дұрыс сай келіп тұрған жауабы. Әнеки әріптестер, multiple choice тесті құрастыру расында да оңай емес, үлкен шеберлікті, сөздік қорды және де жаңағы интерпретацияны жасай алу қабілетін талап етеді. Сөйлемді терең түсініп, оны басқаша мағынасын жоғалтпайтындай дәл сол мағынаны басқа формада жеткізу және басқа формада ұсыну дағдысын, қабілетін талап етеді әріптестер. Ал жұмыстарыңызға сәттілік, осындай тапсырмаларды құрастырасыздар, оқушылар үшін БЖБ және ТЖБ тапсырмаларды құрастыру кезінде ескересіздер деп сенемін. Өздеріңіздің білімдеріңізді арттыруға қосып жатқан үлестеріңіз үшін рахмет. Сіздермен болған Сапарбаева Замира. Менің каналымдағы да басқа да пайдалы контентті қараңыздар, пікір қалдырыңыздар. Қандай да бір сіздерге қажетті мәліметтер болса, пікір қалдырыңыздар, қарастыруға тырысамын әріптестер. Сау болыңыздар.